Кешкісін әп әдемі стримға кіріп, ТикТокқа сөйтіп прямой эфир жүргізіп жатқан кезімде өзінен өзі алды да, банға жіберіп тастады ТикТогым. Сөйтіп ТикТок аккаунтымды таппай қалдым. Кеше кешке қарай сәл депрессиялау болып бардым да, қайтадан нормальный болдым. Е, жарайды, қойшы, дүние ғой, дүние қайтадан келеді, барлығы Алладан ғой деп сөйтіп жаттым. Түнде сөйтіп бір нәрсесін шұқыладым, почтаға кіріп ары бері. Ертесінде оянсам, ТикТогым қайтадан орнына келген ғой, прикинь. Мен жүрекпен жібердім да, андай қылып ше, болды, керек емес, жарайды, кетсе кетсін деген сияқты ше. Сол моментте қайтадан Алла Тағала маған қайтарып береді ғой, прикинь, қандай, иә. Андай қатты қабылдаған жоқпын да бір ше, ойбай, 124 000 подписчигім кетті, ойбай, ішінде неше түрлі посттарым кетті деген жоқпын. Просто алдым да жібере салдым. Хорошо, жарайды дедім, күлдім да, наоборот ше. Эх, барлығы уақытша ғой деп ше. Но ертесінде қайтадан беріп тұр ғой Алла Тағала. Мындай жақсы көріп кеттім да. Қарағанға, өзімді қарағанға бүгінге уақыт болмай жатыр, өйткені бүгін қазір мынау Москваға кететін заказдар, Алматыға кететін заказдарды қазір апарып береміз, олар артта тұр. Және де ертең Бишкектен заказ берген кісілердікін Бишкекке өзім жеткізіп беремін, Алла қаласа. Так что тағы да заказ беремін деушілер болса, әлі де уақыттарыңыз бар, әлі де керемет супер скидкаларымыз, акцияларымыз жалғасуда. Так что успейте ертеңге дейін. Я сегодня пошопилась. Үмітай мне выбрала такие классные образы. Та-дам! Теперь домой.